Қазақ сахна өнерінде өзіндік із қалдырған композитор әрі әнші Ермұрат Зайыпханның есімі ел есінен өшпек емес. Сыбызғы сарыны, өзіңе арнадым сынды кітаптары мен көк тудың желбірегені, жайлауым әнім сияқты әуезді әндерімен халық жүрегінен орын алды. Айтулы ақын тірі болғанда 46 жасқа толар еді биыл. Алайда былтыр аптап азаматтың жүрегі қапелімде сыр беріп Қытайдың Үрімжі қаласында емделуге барған шағында көз жұмды. Бірақ ер есімі әрқашан ел жадында екені сөзсіз. Алаш жұрты Алматыда асыл тұлғаны еске алып ән кешін өткізді. Жан таласқа түссе, жан емес оған көк тудың желбірегені керек. Әз арманы мен аңсарын арқалап, Ермұрат Зайыпхан атамекеніне тәуелсіздіктің алғашқы жылағы оралған болатын. Көк тудың желбірегені ән арқылы күллі қазақты отансүйгіштікке баулыды. Тәуелсіздіктің қадірі мен қасиетін ұғындырмаққа талпынды. Онысы еш кетпеді. Өне бойыңды шымырлатып, құйқылжып тұр сол әуен. Сегіз қырлы бір сырлы дара тұлғаның таудай талантына бүгінде үзеңгілестері де бас иеді. Қазір енді тыңдап отырсам, оның актерлығы ғанда керемет, ақындығы бар, жазушылығы бар, композиторлар әнші ретінде ғандай керемет, дауысы ғандай керемет. 80-ге келіп, артында 8 сөз қалдырмағандар жетерлік. Ал бұл тұста Ермұрат Зайыпхан аз ғана ғұмыр жасады, бірақ өнегелі өлеңдерін қалдырды. Атамекенге сый сияпат сұрай емес, аңсарлы сағынышпен келген марқұмның артында адал жары мен ұлдары, туған туыстары қалды. Шынайы өмірді шынайы сүйген, табиғат сүйген, халқын сүйген бірінші, отанын сүйген осындай бір үлкен ерекше азамат деп білемін. Былтыр 45 жасында өзі айтқан, мен 45-ке келдім, өзім бір есеп беремін. Осында жалпы өзім өнерімнен деген, бірақ оған үлгер алмады. Тағдырын жазу солай шығарым. Көк туым әнім деп аталған еске алу кешіне келгендерде қисап жоқ. Қазақ эстрадасының өнерпаздары Ермұрат Зайыпханның көзі тірісінде есті көрерменіне жеткізе алмаған әндерін орындады. Қайта өңдеуден өткізіп, жаңаша бағытта ұсынды. Ал қаламы қарымды ақындар жүректен шыққан жалынды жырларын арнады. Әсем Изатқызы, Ержан Жаңбырбай, ұлттық арна.